Бісміллә. Қой, досыма барып қайтайыншы. Е, досым, қалайсың? Е, киіп алыпсың ғой. Иә, кеше алдым. Мен де алдым ғой киім. Қой. Иә, қарасай. Скин әдемі екен, бетіне қарағанда. Нормально, шаш қояды. Көк болып қалды әйтеуір. Е, бak, қақи әдемі ғой. Көк болып қалды шешесіге ұйықтап жатқан кезде. Біреу бояп кеткен ғой. Ана, Е, сен досың оны дегенге сенесің ба? е, родной, оны деген атын сенбеймін. Ол өтірік. Мен бір жазу көрдім, жүрсе кеттік бір құдыққа. Жазу? Иә. Оны кім жазған оған? Білмеймін. Жүрсе кеттік, көрсетемін. Сен қаяқтасың? Мен баратырмын. Мына жителдердің үй жағында ғой. А, ана үш құдықтың біреуінде ма? Иә. Қарасай, кіру болады, кайф болады, шығатын болсаң, сүйек болып шығасың. Ха? Кім шығарады? Ондай жоқ. Ойбай, мына качокты қара, кәдімгідей бір өлтіріп тастайды де. Ол ғой. Е, онша кет, ертең кездесейік онша. Иә, Кет, мен Давай. үйге барайын. мен де. Давай, брат. Е, мен ана жаққа бір достарыма барып қайтамын, ма? Давай, давай. Екінші ауыл жақта достарым тұрады. Иә. Короче, ана достар, несі? Короче, ана достар, ана не анаға сенбеймін дейді вообще. Қаяққа барасың, е, жынды? Осма. А, давай, кет бар. Короче, біз ана бүгін ана болып пранк жасаймыз. Қап-қара қылып дегендей. Ол қайтып келе жатқан кезде ана барып кіруі мүмкін. Сол үшін қазір менде оның скині бар. Соны көрсетіп жіберейін қазір. Е, қалайсыңдар, достарым? Е? Бір жерден қалай болып кетші? Үйге қайтамын да, сосын достарым үйресін айтсам. Бай. Не? Достар. Күн біртүрлі болып кетті ғой. Үшінші құдыққа кел. Сені күтемін. Не сөйлеп жатқан? Достар, бірдеңе сөйлеп жатыр. Үшінші құдыққа кел. Сол жақта есік бар. Күнді қарамастан соғып жіберген сияқты, по-моему. Мен мына жақта ұйықтап алайын. Не? Кім сөйлеп жатыр, достар? Давай. Барып көрейік үшінші құдыққа. Еба. Так, достар, ана істеп қалайын. Баратқан шығар ғой, келатқан шығар. Мына бірінші құдық. Ой, ана жақта баспалдақ тұр ғой. Еба, ана жақта. Қашып тұр. Ош. Көріп болса, кайф болады. Шығатын болса, тек болып шықпасын дейді. Еба, достар. Мына жақта бірдеңке тұр. Еба, потолок мынау бірінші рет көріп тұрмын. Еба, достар. Ой, Қой. киім зияны жоқ. Қой, мен осы жаққа түсіп көрейін мен одан да. А, кеттім, үйге кеттім, мына погода бұзылып кетті. Ойба, біртүрлі мына погода вообще кей кезде Майнкрафтты дым түсінбеймін, андай өмір сияқты болады да, біртүрлі болып кетеді. А, қойға, бірақ бір жағынан жақсы да, аттар өздігінен жүре береді. Ойбай! Ойбай, назар ұрып тастады ғой. Қайтып бар. Е, ана қайтадан барып көрсем, не сияқты болатын еді ше? Досым да жоқ ондай жаңбырда. Досыма барып көрейінші, үйіне үйіне көрейінші. Досың өліп қалды. Достар, мен досымды өлтіріп тастаған. Құдыққа кел дедім саған. Кәмпит беремін. Да, мына жақта бірдеңке жетіп бар ше. Типа не құдық ғой? Жаңа көріп қойсам, ішінде бірдеңке тұр. Еба, кіріп барып көрейінші осы құдық. Мына бағанадан бері жаным мазалап жатыр. Қалайсың, бару? Е, кет, бале, кет. Бауырым, қалайсың? Мен сен қаяқтан шықтың? Мен найзағайдан шыққан адаммын. Менің атым Пеннивайз. Е, ол тек ана товарда болады. Қандай GTA-ң түскен, GTA бар ма не бұл әлемде? Умас. Сен кімсің? Даже қаяқтан келдің? Пеннивайзбын. Мен осы жерде миллиард бұрын тұрғанмын. Миллиард бұрын тұрғансың ба? Құдыққа кіретін болсаң, қызығын көр. Ебать, достар, мені шошытып жатыр ше. Көре қалды, достар. Осы ма екен, кәні кіріп көрейін. Өлген шығар достар. Ана жақта бір жазу тұр, достар. Мына қара, ана, ана. Ебать. Сен Ебать, достар. Сен келатсың ба? Мен сені күтемін. Мен сені күтпей ешқашан. Не қылмаймын. Мен сенің өмірімде бірінші рет көріп тұрмын. Мынау не? Ей, кет. Бірінші этажға түс. Бол тез. Мен сені бірінші этажға күтіп аламын. Ой, мынау не? Ай, ай, ай. Ей, қорықпа, тиіспеймін. Кел. Мен түрім қара. Мен таныспын ба саған? Жоқ, таныс емессің. Түрің, сенің түріме қара дедім. Иә. Таныспын ба? А, иә. Таныссыз. Кіммін енді? Пеннивайзсыз ба? Мен түсінбей. Мен осы жерде 1 миллиард болдым. Өмір сүргенмін. О, ағай, қаяқтың? Пеннивайз. Ай! Сен Дейлиннің басын көрсетейін ба саған? Ей, досымның басын көрсетейін ба? Міне. Е, анау, мынау менің досым. Ал мұны шешең амсыгей. Мынау сенің ең жақын досың. Екінші ауылда тұратын. Сен қайдан пайда болдың, до? Ой, мен түскен деп бала бұны. Мен кешіріңді, мен қырсықпын. Мынау екінші досың түрі. Бұл ата-анаң. Фотомды қысып жүрсің ба? Ешақпа. Сен қаяқтан Пеннивайзсың? Менің жыныма тисең, қазір жаман болады. Мен ешқашан өлмеймін. Мен қалай Шығып отыр, достар. Мен қайттан осы жақтан шығамын. Тоқташы, тоқташы. Болды, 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 енді сізге тиіспеймін. Ай, твою мать. Қайда заттарым қалмайды. Қой, мен кісіге ұйықтайыншы. Балақай, ертең кездесеміз. Мынау не қыл дейді, достар, мынау қайттан кірейін мен мына жерге бәрі. Ана ұйықтап жатқан орнымды сындырып, ұрып өлтіріп тастаймын, достар. Ей, жоқ, мына қорқыныш болып кетті что-то, достар. Бля, қолым бәрі қан-қан болып қалды ғой. Мен түскен анау келе ме, келмей ме? Аға, мен келмеймін, қорқамын. Пеннивайз дейді ғой, GTA ғана болады GTA-да. Бірақ осы үй енді маған аманат, осы үйге жатамын енді. Жоқ, бірақ өзімнің үйім шайтан ба бұл? Мен шайтанмын. Мен действительно шайтанмын. Мен ұша аламын. Ебать, достар, мынау Мен қазір саған кім екенімді көрсетейін, иә? Ба? Мен шын түрімді көрсетейін саған. Tamam, tamam. Қазір мен саған ұшып барамын. Достар, сен погода тоқта. Время. Ебать, достар, анау біртүрлі. Тоқта, я, тоқта. Погоданың, Я, погоданың. мен кім екенімді көрсетейін саған. Кет, кет, кет. О, шеше, ішіне шығып кеттім. Ей, сен жындысың ғой, кімсің? Саған пранк жаса. Е, ма. Бас. Пранк саған. Бля, өзіне шошып жүрмін ғой. Просто скин, скин. Пранк саған, пранк. Пранк. Ай, басыңа қарама. Ақша берейін ба? Ақшасы қымбат. Мен үйге кіремін, жынды қылған дауыс. Достар, мұны, короче, жынды сеніп қалды. Сонымен, сау болыңыздар, достар. Менің арнама тіркеліп, лайк басып кетіңіздер, иә? Иә? Сау болыңыздар, достар.